Тарих ағай. Құрметті көрермен, екінші дүниежүзілік соғыс десек, ойымызға бірден Батыр Бауыржан Момышұлы, Қасым Қайсенов, Талғат Бигелдинов, Әлия мен Мәншүк сынды тұлғалар келеді көз алдымызға. Келісесіздер ғой, бүгін сіздерге соғыс кезінде тыңшы болып Голландия елінде тұрып, жеңіске көп септігін тигізген Ғалихан Сәрсенов туралы айтып беремін. Бастаймыз. Ғалихан Сәрсенов Алаш партиясының көрнекті қайраткері Биахметтің ұлы болған. Биахмет небәрі 36 жасында қайтыс болғанына қарамастан, ол ұлына білімге деген сүйіспеншілігін жеткізе алды. 1930 жылдары Ғалихан мектепті үздік бітіріп, кейін Тамбов авиа мектебіне оқуға түседі. 1938 жылы бітіргеннен кейін ол Айра клубта нұсқаушы болып жұмыс істейді. Германияның Польшаға басып кіруінен бастап Ғалихан Мәскеуге шақырылады. Березиннің нұсқауы бойынша жас Сәрсенов Еуропаға жіберіледі. Онда ол Утрехт қаласында неміс, ағылшын және француз тілдерінен аудармашы болып жұмыс істеген екен. Голландияда Ғалихан кеңес әскери тұтқындар туралы ақпарат жинады. Сонымен қатар Батыс майданындағы соғыс барысы туралы ақпаратпен бөлісті. Ол Утрехтте тұрғанда Ғалихан отбасын құрды. Йоке Молдерс есімді голландиялық әйелге үйленіп, кейіннен Херат атты ұл дүниеге келді. 44 жылы одақтас әскерлер Нидерландыны азат етпек болған кезде Ғалиханға КСРО-ға оралуға бұйрық беріледі. Ең қызығы бұйрықта отбасын тастап келу керек деген сондай үкім болды. Йока мен Хератты Утрехтте қалдырып, ол Мәскеуге оралады. Дереу қамауға алынып, ГУЛАГ-қа 10 жылға жіберледі. Сондағы басты себеп оның Түркістан легионымен байланысы бар деген күдік екен. Йока Молдерс ұлымен бірге КСРО-ға 1959 жылы келеді. Бірақ Ғалихан Сәрсенов олармен кездесе алмады. Ал кей жазбаларда 1948 жылы Ғалихан Биахметұлы Шымкент шақта Анна Дубова деген орыс қызымен танысып үйленеді деген екен. Шаңырақта 3 ұл дүние есігін ашады деген ақпараттар да бар. Сонымен бүгінгі біздің басты кейіпкеріміз 82 жасында 2000 жылы Шымкент қаласында қайтыс болды. Міне, біз совет барлаушысы Штирлиц туралы фильмді жатқа білеміз. Ал өзіміздің қазақтың әскери барлаушысы Ғалихан Сәрсенов туралы оның шетелдегі атқарған қауіп пен қатерге толы қызмет туралы көп ақпарат біле бермейміз. Ресей Федерациясының ФСБ-сының сыртқы барлау архивінде шаң басып жатқан ісін сұратып алдыру керек деп ойлаймыз. Ал сіздің ойыңыз қандай? Комментарийге жазып кетіңіз. Бұл біз үшін өте маңызды. Құрметті көрермен, бүгінгідей тағы да қызықты деректер оқыңыз келсе, әдеттегіндей e-сызықша history.kz сайтынан таба аласыз. Сау болыңыздар. Тарих ағай.